Қайырлы таң, құрметті көрермен. Жетісу арнасының тікелей эфирінде таңжарғы ақпаратты сазды бағдарламасы. Және эфир тізгінде мен Аяулым Жүрсінқызы. Құрметті көрермен, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отыра біз хабарымызды бастаймыз. Сіздерге дайындаған қызық өте көп. Сүбелі сұхбат, танымды дерек, қызықты ақпараттар ұсынуға әдеттегідей дайынбыз. Сондықтан арнадан алыспаңыздар. Ал біз хабарымыздармен қарай жалғастырамыз. Дәл қазір бізде таңғы ақпарат айдарының кезегі. Бүгін парламенттің алғашқы сессиясы өтеді. Президент 8-ші сайланған Қазақстан Республикасы парламентінің бірінші сессиясын шақыру туралы жарлыққа қол қойды. Парламенттің бірлескен палаталарының отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев сөз сөйлейді. Жиынға мемлекеттік органдардың басшылары, ұлттық құрылтай мүшелері, қоғам қайраткерлері мен басқа да азаматтар шақырылған. Президенттің сөзі 29 наурыз күні сағат 10:00-де республикалық телеарналарда және әлеуметтік желілерде тікелей эфирде көрсетіледі. Жетісу облысына еліміздің еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі іссапармен келді. Ербол Оспанов Талдықорғандағы бірқатар арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталықтарында болды. Мүгедектерге арналған оңалту кешеніне барды. Аутизм және басқа да психикалық аурулары бар балалардың күндізгі бөлімімен танысты. Жұмыс барысын көрді. Сонымен қатар үкіметтік емес ұйымдар және қоғамдық бірлестік жетекшілерімен жиын өткізді. Бұл тізімде зейнеткерлер, көпбалалы отбасылар, жалғыз басты аналар, әлеуметтік осал топ мүшелері де бар. Басқосуда олардың көтерген мәселелердің тыңдап жауабын айтты. Құзырлы министрлікке жеткізетіндігін де тілге тиек еткен болатын. Отбасы банк алғашқы жарнаны 50-30%-ға дейін түсірмек. Жаңа өзгеріс 50-50 бағдарламасына қатысты. Алайда бұл жеңілдікті тек жаңа пәтерден үй алатын салымшылар ғана пайдалана алады. Отбасы банктің өкілі Данагүл Түсіпова 50%-ға алғашқы жарнаны жанау қиын болмайды. Болғандықтан банк осындай шешім қабылдады дейді. Қазір құрылыс компанияларымен келіссөз жүріп жатқан көрінеді. Осы тұста бұл мүмкіндік пайызға қалай әсер етеді деген азаматтар арасында заңды сауал туындайды. Банк өкілінің айтуынша, пайыздық мөлшерлеме 7% көлемінде болады. Тұқым шаруашылығы қондырғыларына төленетін субсидия нормативі 25%-дан 80%-ға дейін артады. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов сенат депутаттарының сауалына жолдаған жауабында жазды. Аттестацияланған тұқым шығаратын жекеменшік өндірушілердің жаратылу деңгейін жақсарту үшін инвестициялық шығындардың бір бөлігін субсидиялау ережесіне өзгеріс енгізілуде. Нақтырақ айтсақ, тұқым шаруашылығының селекциясы техникаларына және тұқым тазалау сұрыптау қондырғыларына жұмсаған шығынды өтеу нормативі 75%-дан 80%-ға дейін арттыру жөнінде өзгеріс енгізіліп жатыр деп жазылған жауапта. Ұлттық спортта жастардың қызығушылығы артып келеді. Іле ауданы ынтымақ ауылдық орта мектебінде 9-құмалақтан аудандық ашық біріншілігі ту көтерді. Оған әр ауылдан 70-ке жуық жеткіншектер қатысып, жекелей және командалық есеп бойынша өзара бақ сынады. Ақыштың Майами қаласында теннистер турнир жалғасып жатыр және қазақстандық Елена Рыбакина кезекті кездесуін сәтті өткізіп, жеке рекордтарында жаңартты. Қазақстандық спортшы соңғысында бельгиялық Элиза Мертенспен кездесіп, айқын басымдықпен ұтты. Қорытынды есеп 6-4, 6-3. Матчтың өзі 1 сағат 46 минутқа созылған. Айта кету керек, Рыбакина Майамида ашық чемпионатының ширек финалына алғаш рет шығып отыр. Бұған қоса қатарынан 11 рет жеңіске жетіп, жеке көрсеткішін жаңартты. Бұған дейін оның ең үздік көрсеткіші қатарынан 7 рет жеңіс болатын. Құрметті көрермен, бізге берілген ақпараттар легі осындай. Әлемде жағымды жақсы жаңалықтар көп болсын.
Ғана бізге бір шәугім шай деп керемет әсем әндерін жолдаған Кәусар тобы бүгін жетекшілеріме қонақта. Қыздар, қош келдіңіздер, жайғасыңыздар. Тамаша. Сіздерді көргеніңіз өте қуаныштымыз. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Тамаша. Енді Кәусар тобын жалпы естуіміз бар, біздің қаламызда сұранысқа ие деп айтып жатырмыз. Өзіңіз жетекшілік етесіз. Жалпы топтың тарихын айта кетсеңіз, қашан құрылды, кімнің идеясы болды? Қайырлы таң баршаңызға. Сіздерді келіп жеткен Рамазан айымен құттықтаймын. Оразаларыңыз қабыл болсын. Кәусар триосының тарихы бұл топқа негізі 2,5 жылдай болып қалды. Бұл топтың ерекшелігі этностильда, солисткадан және де қобызшы, домбырашыдан тұрады. Қыздардың барлықтары ән айтады. Қанабек Байсейіт атындағы саз колледжінің студенттері қазіргі таңда. Өзім жетекшілігіммен қоса Қанабек Байсейіт атындағы саз колледжінің оқытушысы боламын. Хорда дирижерлік ету бөлімінің оқытушысымын. Керемет. Одан бөлек, сіз дәстүрлі әншілерді алып жүрсіз. Иә, дәстүрлі әншілер де менде бар. Қобызшы, және де вокалистка, ортада отырған Ақпейіл деген қызымыз. Керемет. Ақмарал қобызшы, Амина домбырашы. Тамаша. Қыздардың есімдері де өздеріне ұқсас екен барлық. Yeah. Шатаспайсыз ба? Шатаспаймын. Барлығы А әрпіне басталады. Yeah. Менде негізі. Бұл топ негізі екі составтан тұрады. Бұл қазіргі состав осы, бізде Кәусар триосының. Топ осыған дейін Талдықорған әуендерінде 10 жылдығында өнерін көрсетіп шыққан болатын. Одан соң көптеген шығармашылық репертуарлары бар өздерінің. Репертуарымызда халық әндері, соған қоса термелер, көптеген попурилер қазақша, түркше, әртүрлі тілде орындайды. Яғни сіздер ескі әндерді де заманауи стильде, заманауи әндерді де бір ерекше стильде орындап жатсыздар. Енді көріп жатырмыз, бірден бірнеше аспапты орындау, оған ән қосу бір үлкен еңбекті, өнерді талап етеді. Сондықтан қыздардың өзінен сұрайық, енді сол алғаш 2,5 жыл бұрын еске түсірсек, сіздерді қалай қабылдады, кастинг болды ма? Иә, бізде топқа кірердің алдын бізде кастинг болды. Көптеген қыздардың арасынан өзіміздің әрқайсымыз өзіміздің өнерімізді көрсетіп топқа қабылдандық. Және біз соған қуаныштымыз. Бір-бірімізбен жұмыс жасағанды өте қатты жақсы көреміз. Керемет. Жаңа айтып қалдыңыз, екі состав бар деп. Иә, екі состав. Яғни екі состав жеке өнер көрсетеді. Составта өзім болған. Өзім де өнер көрсетемін осы трейода. Қазіргі сәтте енді оқытушы болып жұмысқа кірген соң енді осылай жетекшілікпен айналысып кеттім. Топта тағы да жаңалық бар. Бізде қазір ансамбль деген ашылған болатын. 6 адамнан тұрған 4 жігіттен және 2 қыздан. Ол топтың ерекшелігі осындай этностильда, әртүрлі аспапта орындайды. Тамаша. Енді айтып отырмын ғой, бұл үлкен еңбекті талап етеді деп. Жалпы өнерлі жастарды өзіңіз байқадыңыз ба? Идея өзіңізден туды ма? Осындай бір топ құрсам, осы жастарға көмектессем деп біраз. Әрине, идея ол адамның өзінен туындамайды ғой. Басында былай ойландым, үйдегілермен ақылдастым деген сияқты. Бұл идеяның негізгі енді авторы десем де болады, әкем болатын. Әкем осындай топ құр, осындай аспаптармен қазақи нақышта деп өзінің ұсынысын білдірген болатын. Сөйтіп осы топты ашқан болатын. Керемет. Өте дұрыс айтасыз, енді кез келген қазір құдалық болсын, кез келген іс-шара болсын, осы дәстүрлі әншілерсіз этностильдегі өнерпаздарсыз өтпейді меніңше. Үнемі шақырту үстінде болады, көптеген жаңағы гастрольдік сапарларда жүреді. Енді Хазар тобында біз өнеріне куә болғанбыз осы наурызда мерекелік эфирде. Ол кісілер тіпті біздің студиямызды жандырып жіберген. Енді ол жерде біз білмейтін көптеген аспаптар болды. Үрмелі аспаптар. Соны айта кетсек, қандай аспаптарда ойнайды? Ол кісілер де осы Қанабек Байсейітов атындағы колледждің шәкірттері ма? Иә, ол студенттерім. Қанабек Байсейітов атындағы саз колледжінің студенттері. Қазіргі таңда ол жерде дәстүрлі әнші, домбырада ойнайтын домбырашы бар. Соған қатар екі вокалисткадан тұрады, және де баян аспабында орнайтын жігіттен тұрады. Керемет.
барлығы өте бір, жаңа айтып жатады ғой, харизмамен өте ерекше өнер көрсетеді деп. Жаңа қыздарды да көріп отырмыз. Енді өздеріңізден сұрайыншы, біраз бастапқы уақытта қиындықтар болған жоқ па? Қалай осы тез үйренісіп кеттіңіздер? Бастапқы уақытта кез келген жұмыста өз басы қиын болады деп ойлаймын. Дайындықта болдық, бәріміз бір-бірімізбен байланыста болдық. Содан кейін бізге оңайырақ болды дайындалғаннан кейін. Тамаша. Барлықтарыңыз жаңа айтты, колледжде білім аласыздар деп. Қандай бөлімде оқисыздар? Нешінші курстың студентісіздер? Мен 4-ші курс студентімін, академиялық ансамбль бөлімінің. Мен қазақ халық аспаптар бөлімінде домбыра классында оқимын. Керемет. Сіз? Мен қазақ халық аспаптар бөлімінде прима қобыз аспабында ойнаймын, 2-ші курс. Тамаша. Яғни барлықтарыңыз салаларыңыз ұқсас, сонымен қатар ән айтып жүресіздер. Енді аптасына неше уақыт дайындаласыздар? Қандай жаңалықтар болып жатыр? Мүмкін бір жаңа туындылар бар шығар? Біз аптасына 2 немесе 3 күннен аса уақыт дайындаламыз. Яғни барлығымыз бір жерде жүргендіктен бізге дайындалу ол оңай. Қиынға соқпайды дейсіз? Иә, қиынға соқпайды. Керемет. Енді өзіңіз сен сұраңызшы, қазіргі таңда халықтың сұранысы қандай әндерге басым? Халықтың сұранысы дәстүрлі әнге басым болды. Осы топқа қатты ерекше назар аударады. Өзіміз тойда, концерттерде осы топқа жеткен кезде ең алдымен барлығы бірден телефонын алып түсіре бастайды. Өте қатты таңғалады, ерекше стильда болғандықтан. Иә, меніңше бірден көзге түседі. Ескі бір сағынған әндерді әсіресе үлкен кісілер жаңаша бір форматта тыңдағанда бірден қызығушылық артады шығады. Жаңа айтып қалдыңыз енді тойда, концертте деп. Тойға барған кезде неше туындыдан кейде бір жібермей қоятын кездері болады ма? Бір жұп болсын мүмкін тағы да ән шырқасаңыздар деп. Әрине, иә, ондай кездер болған бізде. Той басынан аяғына дейін өлен айтындар, ақша осы берем дейіндер де болады. Енді біз өзіміздің заказымызға байланысты, үлгеруімізге байланысты, енді орындап береміз шығарбаларымызды. Қыз атамыз, қызды кіргіземіз, сонымен қатар құдаларды күтіп аламыз. Өте көп дейсіз? Иә, қазіргі таңда қыздардың табысы жаман емес. Тамаша. Енді бір көпке үлгі болатын жағдай деп ойлаймын. Қазіргі жастарға әсіресе бір жағынан оқып, бір жағынан өздеріңіздің өнерлеріңізге де уақыт бөліп жатсыздар. Меніңше қазір біздің бағдарламаны көріп отқан көрермендерде бірден сіздердің нөмірлеріңізді сұрауы мүмкін бізден. Енді жаңа айттыңыздар, біреу прима аспап қобызда ойнаймын, біреу домбырада ойнаймын деп. Жалпы қанша туынды репертуарларыңызда бар осы аспаптарда? Қандай туындылар ойнайсыздар? Аспаптармен бізде туындылар халық әндерінен және термелерден құралған. Олар 10 шақты әндер бар. Енді құпия болмаса, бір туындыны жаттауға қанша уақыт жұмсайсыздар? Енді нотаны меніңше жаттау оңай емес. Негізі нотамен жаттау оңай емес, бірақ көбінесе слухпен шығаруға тырысам. Керемет. Сол кезде жақсы шығады деп ойлаймын. Яғни бірден естіп, өзіңіз қайталап көруге тырысасыз, осылай да жаттайсыз. Иә, бір күнде де сөздерін жаттап үлгеруге болады. Керемет. Сіз де де солай ма? Талантты енді. Иә, мен де солай, кейде нотамен, кейде слухпен жаттап аламыз. Тамаша. Енді бір сабаққа кедергі жасайтын уақыттар болмай ма? Үлгермей жатқан кездер? Жоқ, барлық уақыт өз орнымен жұмсауға пайдалануға тырысамыз. Керемет. Енді бағана студияға кірген бетте қыздардың костюмі ерекше көзіме түсті. Әдемі түстерімен елескен, жалпы арнайы тіктіресіздер ме, немесе дизайнда өзіңіздікі ма? Иә, арнайы тіктіреміз. Ақтөбе қаласынан осы кәжікейлерді, сәукеленің барлығын заказ беріп алдыртқан болатын. Талдықорғанда да өзіміздің дизайнерлер бар. Өзім негізінде осыны дизайн өзім ойластырып табамын да негізінде. Осындай стильде, осындай түсте болсын деп. Енді жетекшілеріңізбен сіздерге өте бір қолайлы сияқты жұмыс жасау, өйткені жан жақты, тек қана костюм жағынан болсын, ән репертуар жағынан. Енді ән деп жатырмыз, репертуарды кім таңдайды, кім ұсынады, немесе ақылдасып шешесіздер ме? Репертуарды өзім таңдаймын. Әкеммен ақылдасам. Әкем өзі менің жастайымнан өнеріме қатты бауылып келген мені. Қолдаушым дейсіз? Қолдаушым үйреткен барлығын.
өзім де жеке әнші болдым ғой мен. Сол әкем барлығын көрсетіп, осындай әндерді айтсаңдар қалай болады деп. Сосын қыздарға ұсынам, әрине қыздар арғарата өздері алып кетеді. Тамаша. Енді бізді қазір әкеңіз көріп отырса, ол кісіге де алғыс білдіреміз. Осы жастарды қолдап, өнерлерін көтеріп жатқан, меніңше бұл үлкен бір тәжірибе. Алдағы уақытта сіздерге бір конкурсқа қатыссаңыздар да, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, мен де жеке әншімін, өнердемін деп. Өзіңіз аспапты ойнай аласыз ба? Иә, фортепиано аспабымды ойнай аламын. Сонымен қатар хорда дирижерлік ету бөлімінің консерваторияны бітіріп келген. Қазіргі таңда осы жылдан бастап оқытушы болып тұрдым. Тамаша. Енді қыздар биыл араларында бітіретін жастар бар екен. Ол кісілер оқуға келем десе, қалай қарайсыз? Өнерлі жастар көп қой. Біздің Қанай Бекбайсов атындағы саз колледжінде шыны керек өнерлі студенттер өте көп. Соларға өте үлкен мүмкіншілік деп ойлаймын. Өздерін дамытуға, өздерін той арқылы болсын, концертке шығу арқылы болсын, өздерін аша білуіне өте үлкен септігі тиді деп ойлаймын. Тамаша. Өте дұрыс айтасыз. Меніңше қыздарды бар кезде қазір жастары кіші студенттер мүмкін үлгі алып үйренетін уақыт бар әлі былай. Енді алдағы жоспарларыңыз қандай? Мүмкін қалаларда бір концерттер бар шығар, конкурстар бар ма мүмкін? Иә, алдағы жоспар бізде өте көп. Репертуарларымызды көптеген шығаруымыз керек. Сонымен қатар конкурстарға да қатыссақ па деген өзіміздің ойымыз бар. Енді шақырту келіп жатқан шығар конкурсқа. Иә, Алматыдан келеді, басқа да қалалардан келіп жатыр. Көбісі звондайды басқа қалалардан, басқа қаланың тамадалары звондайды, сіздер өте ерекше екенсіздер деп. Солай. Тамаша. Яғни биыл жазда гастрольдік сапар өте көп дейсіз. Иә, өте көп. Тамаша. Енді репертуарда қазір қанша әндеріңіз бар? Жалпы осы қазар тобында және концерт тобында. Қазір тобы осы бір ай бұрын ашылған болатын ғой, енді концерт триосында өте көп десем де болады, өзім санамаппын. Былай репертуарда жаңа айтып кеттім сізге, халық әндері, термелер, дәстүрлі әндер көбінесе, өйткені қазақи нақышта болғандықтан. Сонымен қатар папурилар орындайды өздері. Қазақша папурилар, түркше, 80-90 жылдардағы папурилар бар. Тамаша. Авторлық әндер қосу жоспарда бар ма? Мүмкін өзіңіз ән жазсаңыз? Әрине бар. Авторлық әндер ұсынып жатса, біз өте қабыл алуға дайынбыз оны. Болашақта бар ойымызда. Үлкен сахнаға шықса дейім қыздарым. Енді жоспарларыңыз орындалсын деген тілек білдіреміз бізде. Қазір бізде енді талантты жастар көп, ақындар да, композиторлар да, сондықтан меніңше болашақта тек авторлық әндер ғана болатын секілді сіздерде. Жаңа айтып қалдыңыз, Қазар тобы бір ай ғана құрылды деп, енді ғана тәй-тәй басып жатыр. Ол кісілерде қандай жаңалық болып жатыр? Жоспар қандай? Жоспар Қазар ансамблімен біз Бақ жұлдыз деген конкурс жақында болады екен, соған қатыссақ па деген ойдамыз. Енді көреміз енді оны. Жоспар көп дейсіз? Жоспар көп, иә. Репертуарлар тоже жазып жатырмыз, оларға күнде студиядамыз десек те болады. Тамаша. Иә, олар енді ғана тай-тай басып келе жатыр деп айттыңыз ғой. Былайша айтқанда өте татумыз қазір ансамблімен де, концерт триосы. Іздеміз дейсіз ғой? Иә. Тамаша. Енді бүгін студиямызға арнайы уақыт бөліп келгендеріңізге үлкен рахмет. Өнерлеріңіз өрге жүрсін, биік-биік белестерді бағындырыңыздар. Студиямызда бір тағы да сүйінші хабармен күтеміз. Конкурстан кейін бе мүмкін бірінші болып бізден сүйінші сұрайсыздар деген ойдамыз. Енді бүгін студиямызға келгеннен кейін бізді көріп отқан Жетісу облысы, жалпы қазақ еліне деген таңғы лебіздеріңіз болса, мүмкін сәлемдемелеріңіз бар шығар, үйдегі ата-аналарыңызға мархабат. Сәлем болсын. Барлығыңызға қайырлы таң, және қазақ еліне тілейтінім Рамазан айы қабыл болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш, аспанымыз ашық болсын, бейбіт заманда өмір сүрейік, бәріне бақыт тілеймін. Айтқаныңыз келсін. Барлықтарыңызға қайырлы таң. Мен барлық қазақ еліне тек қана байлық, бақыт, ешқашан ауырмайтын денсаулық тілеймін. Барлықтарыңызға тек қана ашық аспан, тек қана сәттілік тілеймін күндеріңізге. Және де мен өз отбасыма сәлем жолдағым келеді. Қайырлы таң, күндеріңізге сәттілік тілеймін. Мен өзімнің отбасыма
ата-анама сәлем жолдаймын. Тамаша. Көп рахмет шақырғандарыңызға сіздерге де. Рахмет. Біз де сіздердің ізгі тілектеріңізге қосыламыз. Өңірімізде көктемгі дала жұмыстарына дайындылық басталып кетті. Мәселен, облыста 500 мыңнан аса гектар жерге жырту, тырмалап, егістеу процесі жүріп жатыр. Мамандардың айтуынша, биыл көлем 2000 гектарға ұлғайған. Осы орайда түсірілім тобымен арнайы шаруа қожалықтарына барып танысып қайтқан екеміз. Кезек бейнематериалда. Облыстағы 20 мыңға жуық шаруа қожалықтарының қатарында мақас алмас бар. Құрылғанына 25 жыл болыпты. Басты бағыт – дәнді дақылдар. Шамбулай Өскенбаев басқаратын қожалықта 130 гектар жер бар. Бүгінде оның 100 гектары егіс жұмыстарына сақадай сай. Себебі өткен жылдың күзінде жыртып, суарып қойған біз дейді. Енді тек тырмалап, тегістеу керек екенін айтады. Қожалық қосымша мал шаруашылығында қолға алған. Сол себепті жүгері бұршағынан мал азығын дайындайды. Айта кету керек, мұнда 4 техника, 4 адам ғана қызмет етеді. Жоспарларынша келесі жұмада жұмысымызды бастаймыз дейді. Биылғы жұмысты біз 1-7 бұрын бастадық, тырмалап, жаңағы тегістеп жатырмыз, енді бір амалшылық болса бір осы жетін аяғында соның бәрін егіп тастасақ деген ойымыз бар. Биылғы жоспарымыз сол силысты кішкене көтерсе, көкөрізді бүйтіп көтеріп, жаңағы бір 20 гектарға егсек деген ойымыз бар. Соның 60 гектар жаңағы арпа егіп, соның қалғанына жаңағы бидай егеміз. Ал өңірдегі қожалықтар техникамен түгел қамтылған. Облыс бойынша 10 мыңға жоқ трактор, жер өңдеуге арналған 11 мыңнан аса құрал қамтамасыз етілген. Олардың дизелі де дайын. Онда 3 тонна әкелініпті. Оның үстіне биыл 625 бірлік техника сатып алынбақ. Облыста көктемді дала жұмыстары жүргізуде. Жалпы көктемді дала жұмыстары 23 наурыздан жаппай басталды. Еңгідегі облысымыздың 10 аудан мен қалалардың ішінде тек Алакөл ауданы ғана бүгінгі жұмыстар басталмаған, қалғандары жүргізілуде. Кербұлақ, Қаратал, Панфилов, Текелі, Талдықорған қалаларында бүгінгі күнге 1,8 мың гектарға жер жыртылды. Жаздық дәнді дақылдар 1,4 мың гектарға себілді. Енді қазір қарай уақытта негізгі арпа бидай себіледі, содан кейін майлы дақтар себіледі. Одан кейін жүгері, ең соңына сол қант қызылшасы. Көктемнің бір күні жылға азық. Осылайша өңірдегі ауыл шаруашылығының адымы алға басып келеді. Жері жыртылған құнарлы техникасы түгел қожалық иелері енді дала жұмыстарына сыбана кірісеміз деп отыр. Айгерім Серқанқызы, Шалқар Нұрмұхамед, Таң жарық бағдарламасы. Еңбегімен елеулі Қараталық әкімі Зәкірұлы өмір тағына үлкен үлес қосып қарапайым еңбек адамдарының бірі ретінде есептеледі. Мемлекет мүддесі үшін тер төкті. Өз заманда ел сенімін арқалап, ауылдық және аудандық кеңестердің депутаты атанды. Бүгінде 80-нің сеңгіріне шыққан қарт өскелең ұрпақты еңбекке құлшындырып келеді. Еңбек еткен өңбек. Әкімбай Зәкірұлы туған жеріне адал азаматтың бірі. Жетісу өңірінің әлеуметтік-экономикалық тұрғыда дамуына аянбай еңбек етті. Небәрі 19 жасында жұмысқа араласып, үздік механизатор дәрежесіне жеткен. Қаратал қой совхозында, кейін Қаратал акционерлік қоғамында механизатор, қант қызылшасы және жігері звеноларының жетекшісі болып жұмыс атқарды. Енді ол уақытта кеңес одағында қызық болатын айқай-шу, ру-дыру. Қаладан көмекке келіп атады, оқушылар көмекке келіп атады. Үш техника болды, біреуі жаңағы колесіне келешесімен кісілер тасиды. Арасында номерлер тасиды. Жаңағы дождевольный установка дейді, ол да трактор ені 100 метр суғарады. Жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайтын Әкімбай Зәкірбаев 40 жыл трактор жүргізген. Күнделікті таңғы 5-тен түнгі 12 бірге дейін егіс басында еңбектенді. Қазір 3 жыл, 4 қызынан 14 немере, 4 шөбересі үйді.
балалары да жастайының еңбекке араласып, әкесіне қолғабыс болып келеді. Бала кезден енді есі білгелі осы әкесімізге көмектесіп келатырмыз ғой. Негізі ол кісі жаңағы озат механизатор болған, сол кезде өзі арендатор болып бізбен ой болды неше жыл. 40 жыл механизатор болып істеді мысалы. Қысы жазы ол кезде тоқтамайды, беспере бойына істейді ол кезде. Қыста да, жазда да қарамайды мысалы. Қалтқысыз еңбек үшін аудандық партия комитетінен Қаратал қой совхозы басшылығынан үнемі алғыс хаттар алып отырған. 1976 жылы мемлекеттік награда еңбек даңқ орденінің 3-ші дәрежесімен марапатталды. Ұяда не көрсең ұшқанда соны ілет. Адал қызметі балалар мен немерелеріне үлгі. Айолым Жүрсінқызы, Мадина Маратбекқызы, Жайық Құрманбаев, Таң жарық бағдарламасы. Үкашата туралы сіздермен бір қызықты ақпаратпен бөлсейін. Үкашатаны жау жеңе алмаған, ешбір пенденің оғы өтпейді, қылышы кеспейді екен. Жаулар айла жасап, оның әйелін алдап, сахабаның осал жерін біліп алады. Үкашата тек таң намазын оқыған кезде қорғансыз болады екен. Оны білген кәпірлер таң намазын оқып отырған кезде басын қылышпен шауып алады. Жансыз басты періштелер домалатып қырдың етегіне жеткізілген екен. Сол жер қағайырлып, құдық болып, Үкашата басы оған түсіп, жер асты өзен арқылы Мұхаммед пайғамбарға жететілген. Ендеше көп күттірмей кезекті виртуалды саяхат айдарына береміз. Оңтүстік Қазақстан облысындағы киелі жерлердің бірі Үкашата қабірі орналасқан кесене. Оның мазары Түркістан қаласынан солтүстікке қарай 35 шақырым жерде Бабай Қорған ауылында орналасқан. Кереметке толы құдық пен сахабаның қабірі жатқан кесене жайлы аңыз әфсана қазір көптеген туристерді қызықтырып отыр. Аңыз бойынша Үкашата шапса қылыш, атса оқ өтпейтін қасиет дарыған алып денелі батыр болған екен. Қазіргі таңда Үкашата қабірі бүкіл түркі жұрты мінәжат қылып, тәуіп жасайтын зиярат орнына айналған. Ең әуелі жұрттың есіне тау басында құдық еске түседі. Мұнда келген әрбір адам бірінші қабір орналасқан кесенеге кіріп, Құран оқиды. Одан кейін барып тау басында құдықтан су алады. Тарихшылардың айтуынша, сахабаның қан тамған жердің бетіне саздан ұзындығы 21 метр белгі соғылған. Зияратшылар осы құдыққа кезекпен шелек салып, су алуға әрекет етеді. Су біреулерге беріледі, біреулерге қанша мәрте шелек салғанмен бір тамшы су ілінбейтіні бар. Мұны шелек тастап отырған адамның күнәсіне балап түсіндіретін көрінеді. Ал кейбір деректерде ата бейітінің жанындағы қасиетті саналатын құдық суы жер асты арқылы Меккедегі Зәмзам бұлағымен байланысады деген түсінік бар. Оның тереңдігі 22-25 метрді құрайды. Құдық тік емес, спираль тәрізді. Сондай-ақ ел арасында жаугершілік заман мен бертін келе соғыстан кейінгі жылдары да жараланған адамдар осы құдықтың суына шомылып айығып кеткені туралы айтылады. Кесене мен құдықтың екі арасы шамамен алғанда бір шақырымдай. 1990 жылдары аулақ сақалыларының күшімен ол жер қайта жөнделіп, тәубе ететін орынға айналдырылды. 1996 жылы облыстық мәдениет басқармасының Әзірет Сұлтан музейі қарамағына берілді. Айолым Жүрсінқызы, Зәуре Сағындықова, Таң жарық бағдарламасы. Күн ұсса желдеткішті іске қосамыз, желпешті де ала жүреміз, тіпті Жапон елдерінде ұлттық киіммен қатар жет. Ал сіз сол желдеткіштің тарихын білмесеңіз, бір тарих айдарына назар аударыңыз. Күн ұсып, бөлме ауасы тарылғанда бәріміз желдеткішті пайдаланамыз. Әсіресе жаз мезгілінде. Ауаны салқындататын бұндай алғашқы механикалық құрылғы шығыста 16-шы ғасырда ойлап табылған. Ол кезеңде тек билеушілердің сарайларында ғана кездескен. Ал құрылымы арқанмен төбеге ілінген ағаш шақтау болды. Оны басқару сарай қызметшілеріне жүктелді. Ал бүгінгі заманауи желдеткіштің негізі 1734 жылы Англияда жасалды. Ол моторға керосин немесе спирт құю арқылы жұмыс атқарған. Бұл құрылғы көпшіліктің көңілінен шығып шамамен 80 жыл қолданыста болды. 1830 жылы Джеймс Баррон механикалық желдеткіш жұмысын едәуір жеңілдетті. Ол төменге түскен салмақтың әсерінен қозғалып, айналмалы бағытта тақтайшаны қозғау арқылы бөлме ішін салқындату тәсілін құрастырды. Кейіннен 1882 жылы Филипп Юлем төбеге арналған желдеткішті жасады. Ол халық арасында Диэл Люстра деп аталды.
19-шы ғасырдың аяғына таман америкалық ғалым Томас Эдисон әлемдегі бірінші токпен жұмыс жасайтын тұрмыстық желдеткішті жасады. Бірақ бірінші желдеткішті швед Ганс Онсверт 1970 жылы ойлап тапты деген деректер де бар. Уақыт өте келе технология дамыды. Желдеткіштің де кез келген жерде қойылатын ыңғайлы әр түрлі нұсқалары пайда болды. Бүгінде күнделікті өмірде, өнеркәсіпте де көптеп кездеседі. Әділ Құттыбаев, Таң жарық бағдарламасы. Поэзия өмірдің әрі мен нәрі, қайнап қорған жамбасы. Ол сәбидің күнәсіз ажары, жарқын жанары. Күміс күлкісі, жанды қуанышы. Поэзия көрікті қыз жүзінің ялшақ, албырт қызғылты, теңіздей, көгілдір аспандай тұңғиық көзінің ынтықтық сәулесі. Әйтпесе, оның қара көзіндегі өткір от, мәрмәр иығына төгілген бұйра шашының толқыны. Торғын кеудесінің демігіп тыныстауы, тал бойы сұңғақ сымбатының мінсіз мүшелері. Сұлу қозғалыстарының таң ғажайып сыры. Ендеше кезекті таңғы жырайдарына береміз. Жанымның білем тыншымайтынын, тұнжырап мұна қалсамаң, Алладан менің бір сұрайтыным, бақытты болсыншы баршадам. Қастық қылғанды кем көрер деме, аяймын олар жыласа, аяқтан жалған пенделерге де қолымды созам құласа. Өзгертпен осы кейпімді мүлде, өшпеген мендік еш үміт, сыртымнан өсектейтіндерді де ішімнен жүрем кешіріп. Қарсалған жақсы ақтаңды көппен, тағдырыңды өзің таңдайсың, біреуге күйе жаққан жүрекпен біреуді сүйе алмайсың. Санамда енді тұрақтайтындар, білмеймін таугым, төбегім, мен ұнататындар, ұнатпайтындар, бәріңді жақсы көремін.
Керемет. Құрметті көрермен, жаңа ғана бізге ана туралы әсем ән шырқаған Бақ Жұлдыз медиа орталығының шәкірті Жансая Матайға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жалпы 1968 жылы Сарқан ауданы Қойлық ауылындағы мектеп ішінде музей ашылған еді. Оқушылар сабақ оқып қана қоймай, мұражайға үйірмесіне де барады. Тіпті зерттеу жұмыстарына қатысып, экспонаттардың табылуына да атсалысатын көрінеді. Ендеше кезекті бейне материалға береміз. Ежелгі қайлық қалашығы Жетісу облысы Сарқан ауданы Қойлық ауылында орналасқан. Бірнеше ғасырлық тарихы бар қалашық 1968 жылы мектеп ішінде үйірме ретінде ұйымдастырылды. Әкімшілік пен тарих ұстаздарының бастамасымен құрылыпты. Ал бүгінде мекемеге оқушылар мен ауыл тұрғындары ғана емес, туристер де келіп тамашалайды. Жалпы қайлық қалашығы орта ғасырлық қарлық мемлекетінің 9-13 ғасырға жататын Арслан хан кезіндегі астанасы болған қайлық қалашығы Ұлы Жібек жол бойында орналасқан негізгі қалалардың бірі болған сауда орталықтарын Мұқашева Гүлшат Қалиевнаның кезінде қалыптасып музей кабинет музей ретінде Мұражай екі бөлімнен тұрады. Қыш құмыралар және құрылыс материалдары. Негізгі экспонаттар Алматы қаласындағы орталық музейде орналасқан. Бүгінде қалашықта 121 жәдігер бар. Оның 70-і қыш құмыралар. Оның сынықтары болса, 51-і құрылыс материалдары. Ерекшесі су асты құбырлары. Ол арқылы ауыл тұрғындарының шаруашылығын, тарихын білуге болады. Ал мұражайдың екінші бөлмесінде ер есімі ел есінде бөлімі бар. Келушілер көрмеден соғыс ардагерлерімен олардың ерлігімен танысады. Ұлы Отан соғыс ардагерлерінің суреттері және де өздерінің бізге сыйға тартқан медальдары. Келесі кезекте Ұлы Отан соғыс ардагерлерімен қатар ұлы ауған тәжік соғыс ардагерлеріне де бөлімдерді арнадық. Себебі біздің ауылымыз шет қалып қалған жоқ. Барлығына Ұлы Отан соғысына да және де ауған соғысына да қатысқан ардагерлеріміз бар. Соны ұрпақтарымызға паш ету үшін арнайы соларды ұмытылмас үшін халыққа көрсетудеміз. Аймақта 1998 жылы және 2018 жылы археологиялық қазба жұмыстары жүргізіліп, ауыл шетіндегі наубайхана зерттелді. Сонымен қатар қайлық қалашығы 2014 жылдан бастап ЮНЕСКО-ның қалалар мен ескерткіштерді қорғау тізіміне енгізілді. Оны растайтын мекеме қызметкерлеріне 2016 жылы арнайы сертификат берілді. Гүлжан Әлдікен, Абзал Нүсіп, Таңжарық бағдарламасы. Осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Қыранымыз көкте қалықта, бейбіт әніміз әуеде шалқысын. Берілген уақытта қызмет еткен мен айылым Жүрсін қызы. Әр шаңырақта Жетісу арнасы қосулы болсын.